жер жаралып, суаққалы бері адамзат баласы интеграцияға, яғни алыс-беріс қарым-қатынасқа мұқтаж. Әлем үшін зор жаңалығымен басталған 21-ші ғасырда бұл үрдіс тіптен үдеді. Себебі жеке дара қымтанып жатып алуға болмайтынын бүгінгі дәуір дәлелдеп отыр. Осыны о бастан ойлағандықтан болар, кеңес одағы ыдырай сала тәуелсіз мемлекеттер достастығы құрылды. Бұл посткеңестік кеңістіктегі алғашқы интеграциялық бірлестік. Жаңа өмірге қадам басқан шақта өркениетті өрлеудің кепілі бірлік екенін әркім ұқты. Үйтпесіне болмас деді, себебі тәуелсіздік алған елдердің экономикасы бір-біріне тәуелді болатын. Темір жол қатынастары, электр желілері біркелкі жұмыс істеді. Одақ кезінде ортақ болған осындай жүйелерді таратып жіберу өз бетіңмен орға барып құлағанмен бірдей еді. Осылайша ТМД елдері себелесе күн көріп тығырықтан шықты, тұрақты дамуға қадам басты. Өткен 20 жыл ішінде ТМД аумағында еуразиялық экономикалық қауымдастық, ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымы секілді мақсат, міндеті әркелкі бірлестіктер құрылды. Күні кеше қазақ, орыс, белорус кедендік одаққа біріккенін білеміз. Үш ел жаңа жылдан бастап ынтымақтастықтың келесі сатысына өтпек, яғни экономикалық саясатта бұл үштік Александр Дюманың нояндары секілді бәріміз біріміз үшін, біріміз бәріміз үшін деген ұран ұстанады. Осы аптада Мәскеуде кедендік одақ пен еуразиялық экономикалық қауымдастыққа мүше мемлекеттердің президенттері бас қосты. Екі күнге созылған елбасылар кеңесін сарапшылар ынтымақтастықтың салтанат құруы, ынтымақтастық фестивалі деп бағалады. Өйткені бірыңғай экономикалық кеңістік, еуразиялық экономикалық қауымдастық, тәуелсіз мемлекеттер достастығы мен ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымы секілді төрт бірдей халықаралық бірлестіктің ең жоғарғы органдары шеңберінде келіссөз өтті. Мәскеу барған Жайнагүл Төлеміс хабарлайды. Енді бір аптадан кейін кедендік одақ негізінде бірыңғай экономикалық кеңістіктің құқықтық негізін құрайтын халықаралық келісімдер күшіне енеді. Сөйтіп, ынтымақтастық құрылым толыққанды өзінің жұмысына кіріседі. Мәскеуде өткен мемлекет басшыларының кеңесінде ұлттық деңгейден жоғары тұратын органның құрамы нақтыланды. Еуразиялық экономикалық комиссияның алдағы уақытта құзыреті кеңейе түседі. Оған ұлттық өкілеттіліктердің бірсыпырасы өтеді. Бірыңғай экономикалық кеңістіктің басты органы, я басқарушы органы, жоғарғы еуразиялық экономикалық кеңес. Кеңестің құрамына әр елдің вице-премьері деңгейіндегі шенеуніктер кіреді. Ал комиссияның алқа құрамына қазақ, орыс, белорус тарапынан үш шенеуніктен тағайындалады. Құрылымды Ресейдің қазіргі өндірістік сауда министрі Виктор Христенко басқарады. Ендігі жылдың басынан бастап біріккен экономикалық кеңістік жұмыс істейтін болады. Ол адамдардың қаражаттың өтуіне, мынау басқа инфраструктураның бірдей болуына өзінің пайдасын тигізе болады. Ал 15-ші жылға дейін біз темір жолдың тарифтарын, құбырлардың тарифтарын, электр энергияның тарифтарын бірдей болатын болса, ол кезде біз үшін өте пайдалы. Қазақстан транзиттік мемлекет болып, содан ақша табатын болады. Екінші мәселе аппарат, екі аппарат сақтама Евразиспенен біріккен экономикалық кеңестікті біріктіріп, басқа кедендік одаққа енбеген Қырғызстан, Тәжікстандарды осы біздің ұйымның партнеры ретінде, серіктестігі ретінде жұмыс істейтін болады. Еуразиялық экономикалық комиссияның кадрлық құрамының деңгейі биік. Комиссияның алқа құрамына кіретін ұлттық өкілдер, еуразиялық министрлер, кеден одағына мүше үш елдің бірінде министр болған, тіпті үкімет басқарған азаматтар. Бейресми мәліметтерге қарағанда бұл құрамда қазақ тарапынан Даниял Ахметов, Тимур Сүлейменов, Нұрлан Алдабергенов бар. Оларға жүктелетін міндет, Даниял Ахметов еуразиялық комиссияның алқа құрамының энергетика және инфрақұрылым жөніндегі министрі, Тимур Сүлейменов экономика және қаржы саясаты, Нұрлан Алдабергенов бәсекелестік пен монополияға қарсы реттеу министрі қызметін атқарады. Ұлттық деңгейден жоғары органның комиссиясында қазақстандық еуразиялық министрлерге берілген құзырет кең. Қаржы мониторингі, мемлекеттік сатып алу секілді шешуші салалар. Қазақстан мен Беларусь маңызды портфельдерге ие болды. Комиссияда үш ел өкілдерінің шешім қабылдарда дауыс салмағы тепе-тең. Бұл біздің елдердің тарихындағы ең алғашқы ұлттық деңгейден жоғары орган. Бір ескертетін жағдай, комиссияның шешім қабылдау механизмдерінде қандай да бір елдің басымдыққа ие болуы қарастырылмаған. Шешім консенсуспен қабылданады.
Бұл түбегейлі бетбұрыс. Біздің бұл бірлесу жолындағы қадамдарымыз қай елдің де саяси дербестігіне нұқсан келтірмейді. Қазақ халқы үшін дербестік ұғымы елдің басты құндылығы. Ресейде саяси дербестіктен бас тартпайды. Беларусьте солай. Сондықтан әр елдің азаттығына сыйластықпен қарап, ұжымдаса отырып тиімді экономикалық әріптестікке ұмтылуымыз керек. Бірыңғай экономикалық кеңістік бүкіл әлемдік сауда ұйымының талаптарын ескере отырып түзілуде. Сондықтан Ресейдің ізімен Қазақстан да халықаралық ұйымға кіреді. Келер жылдың қаңтар айында бірыңғай экономикалық кеңістіктің құқықтық негізін құрайтын 17 келісім күшіне енсе, қазақ-орыс Беларусь арасында тауар, қызмет, капитал, жұмысшы күші еркін қозғалады. Кедергілердің жойылуы шағын және орта бизнестің өрісін кеңейтеді. Ресеймен қарым-қатынас саудамыз 20 миллиард долларға жетіп отыр. 40% өсіп отыр жылына. Беларусьпен 2 есе өсіп отыр. Осының барлық біздің экономикамыздың биылғы жылы 7%-ден артық өсуіне өзінің пайдасын тигізеді. Мінекей тікелей экономика. Оның үстіне қазіргі біздің жағдайымыз Қазақстанның салық жөнінде, бизнесқа жағдай жасау жөнінде ілгері болғаннан кейін олардың компаниялар Қазақстанға кеп өз штабтарын ауыстырып келіп жатыр. Бұл барлығы өте тиімді нәрсе. Ынтымақтастық тек ортақ игілікті бөлісу үшін ғана емес, бірлесіп сыртқы қауіп-қатерден сақтану үшін қажет. Саммит кезінде кедендік одаққа мүше елдің біріне үшінші елдер экономикалық қысым көрсеткен жағдайда бірлесіп шешім қабылдау жайы келісілді. 2015-ке қарай ынтымақтасу үрдістері тереңдей түсіп, бірыңғай кеңістік еуразиялық экономикалық одаққа ұласады. Негізі бұрынғы кеңестік кеңістікте ортақ мүдде жолында бірігу тәуелсіз мемлекеттер достастығынан бастау алады. Еуразиялық экономикалық қауымдастық, ұжымдық қауіпсіздік келісім шарт ұйымы, кеден одағы, бірыңғай экономикалық кеңістік, тәуелсіз мемлекеттер достастығынан тараған туындылар. Алматы декларациясының қабылданғанына осы аптада 20 жыл толды. ТМД-ны құру бұл шараның Қазақ астанасы Алматыда өтуі Қазақ президентінің көрегендігі деп білемін. Жаңа құрылым күйреген одақтың орнында құрылған жоқ. Қазақ басшысы өз еліне шақырып осындай шешім қабылданды. Ол тұста әргім әр жаққа қарап қашып жатқанда Нұрсұлтан Назарбаев стратегиялық тұрғыда ынтымақтастықтың, достастықтың мүмкіндігін болжай білді. Келер жылы ұжымдық қауіпсіздік жөніндегі келісімшарттың бекігеніне 20. Ұжымдық келісімшарт ұйымының құрылғанына 10 жыл толады. Мерейтойға орай тараптар бірлескен мәлімдемені құптады. Қазір ұйымға Қазақ, Беларусь, Ресей, Армения, Қырғызстан, Тәжікстан мен Өзбекстан мүше. Жеті ел арасында лаңкестік топтар мен заңсыз есірткі тасымалы мен трансұлттық қылмыстық топтарға бірлесіп қарсы тұру жөнінде уағдаластық бар. Ал бұл жолы тараптар әскери техникалық, ақпараттық қауіпсіздік, лаңкестік, есірткі тасымалымен күресті күшейту шараларын қамтитын 30-дан астам мәселеде ортақ тоқтамға келді. Ұжымдық қауіпсіздік келісімшарт ұйымының жарғылық органдарына келер жылы Қазақстан төрағалық етеді. Қазақстан ұжымдық қауіпсіздік келісімшарт ұйымына төрағалықты қабылдап, өз басымдықтарымен таныстырды. Бұл басымдықтар ұжымдық қауіпсіздік келісімшарт ұйымына мүше елдер шеңберінде ақпараттық қауіпсіздікті қорғау, ұжымдық жедел әрекет ету топтарының жұмысын күшейту, Орталық Азия аймағындағы әуе кеңістігін бірлесіп қорғау, ұжымдық қауіпсіздік келісімшарт ұйымының есірткіге қарсы стратегиясы аясында есірткі бизнесіне қарсы күресті күшейту және құтқарушыларды дайындау үшін қазақстандық полигонның мүмкіндігін пайдалану. Бұдан былай ұжымдық қауіпсіздік келісімшарт ұйымына мүше мемлекеттердің аумағына өзге елдер әскери инфрақұрылымды орналастыру үшін ұйымға мүше барлық елдердің келісімін алады. Мәскеуде өткен ұйымның кезекті сессиясында мемлекет басшылары бірауыздан осындай шешімге келді. Бұл қадам әлемдік қауымдастыққа кеңестік кеңістіктегі елдердің тек экономикалық қауіпсіздік тұрғысынан ғана емес, қорғаныста да бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығаруға дайын екенін аңғартты. Жәнегүл Төлеміс, Ерболат Кәкімбаев, Дархан Әлібек, Бақтыбай Шаханов, Қайрат Мақажанов, Апта кезет.